Менің үш балам Монтессори мектебіне барады. Бір күн бұрын менің танысым өзінің ақылды да жан-жақты баласының жұмыс жағдайларына байланысты Монтессори мектебінен қарапай мектепке ауыстырғанын айтты. Күннен күнге ол өз баласынан бір нәрсені байқай бастады. Мен оның көз ажарының өше бастағанын, ішіндегі жалының сөне бастағанын байқадым, деді ол. Ол онымен оның мектебі жайлы, оқу үлгерімі жайлы сөйлескен жоқ. Тіпті ол одан Қытаймен қалай бәсекелесетіні туралы, жалпы ішкі өнімді қалай көтеретіні жайлы да сөйлескен жоқ. Ол онымен тек оның сөніп бара жатқан ішкі жалыны туралы сөйлесті. Мен үшін оның оқуға және дамуға жетелейтін ішкі жалына, бұл Монтессори және қарапай мектептер арасындағы негізгі айырмашылық. Қарапай мектептер балаларды оқыту үшін алдыларына алтын жұлдыздар, бағалы ленталар сияқты мақсаттар қою арқылы итермелейді. Егер олар жауапкершілік танытпаса, белгілі жазаларға ұшырайды. Монтессори мектебінде бәрі керісінше. Балалар оқуға мәжбүрленбеуі тиіс. Олар табиғатынан оқуға ынталы. Кез келген балабақша баласына қараңыз. Олар бәрін көтереді, ұстайды, аударады, дәмін көреді. Сыныпқа алғаш келгенде, олар қалай жүруді, өлең айтуды, санауды, әңгіме, қалжың айтуды, кейбіреулер тіпті оқуды да үйренеді. Енді осы қуатты да жігерлі 6 жасар балалар өз-өздеріне осы біздің тестімізде бола ма? Немесе біз осы арқылы бағаланамыз ба? Деген сұрақтар қоятын 12 жасар балаларға айнала бастайды. Олардың сол жалыны өздігінен өшкен жоқ. Біз оны өзіміз өшірдік. Монтессори мектептері сол сөнген жалынды алға жетелумен, жеке дара немесе бірлесіп жұмыс істеумен және қызықты оқумен жандандырады. Бір жақты ойлаудың орнына жан жақты ойлау, қарапайымның орнына жаңалық. Монтессори осының барлығын ешқандай бағасыз, тестсіз, үй жұмысынсыз атқарады. Қалай дейсіз ғой? Көптеген себептері үшін, мысалға екеуі. Әртүрлі жастағы сыныптар. Монтессори мектебінде 3 жас аралығы бар. 3-тен 6-ға дейін, 6-дан 9-ға дейін, және де сол сияқты. Ол сыныптар жасы үлкен оқушыларды көшбасшы болуға, сабақ оқытуға көмектесуіне, жас оқушылардың тәжірибе жинауына мүмкіндік ашады. Мұғалім 30 оқушыға бірдей ақпаратты, бірдей уақытта жеткізіп тұрмай, оның орнына оқушыларды аралап, олармен жеке немесе топтар құру арқылы жұмыс атқарады. Оқушылардың әр түрлі тапсырмаларды бірге орындауға мүмкіндік ашады. Олар болашақта немен айналысатындарын, өткен шақта қайда болғандарын, не үшін және нені оқып жатқандарын, осының бәрін үлкен суретке қалай сиысатынын көреді. Үлкен суретке қарай отырып, оқушыларда ең негізгі оқуға деген ынтаны жарату болып табылады. Осы жерде екінші себеп. Темірді қызып тұрған сәтінде соқ. Монтессори мектебінің мұғалімі ұзақ есептеуде қызығып жүрген 8 жасар қыз туралы айтты. Бірнеше мысалдан кейін ол қыздың өз мәселесін шешудегі ынтасын байқады. Бірақ мәселе шешімін тапқаннан кейін ол өзінің есеп шығару күрделілігін жүздіктерге, мыңдықтарға, жүз мыңдықтарға, миллиондарға, миллиардтарға, триллиондарға дейін арттыра берді. Және мұғалім есеп парақтарын біткен сайын ауыстырып отырды. Бірнеше сағаттан кейін әлгі қыз өз жұмысын аяқтағанда, ол жердегі парақтың көптігі сонша, олар шаңырақтан еденге дейінгі аралықта ілініп тұрды. Монтессори мектебіндегі балалар өз құлшыныстарының артынан ереді. Өзге оқушылар немен айналысып жатқанына қарамастан. Әлгі ұзақ есептеулерді жасаған қыздың басқа жоғарғы мектептерде қиыншылық көреді деп ойлайсыз ба?
Anası onu мектептен алып кеткендегі көз жанарын елестете аласыз ба? Монтессори мектебін тәуелсіз және қызықты оқудағы, жауапкершіліктегі, көшбасшылықтағы, сапалы білім берудегі ең мықтысы деп білемін. Мен сізді Монтессори мектебіне келіп, балалардың жадыраған көздеріне назар аударуыңызды сұраймын. Каскелен қаласында жасалған. Көрсетілім дауысы Қамбар Нұрсұлтан. Түсірген және жасаған Елена Рогожникова. Қазақстан Монтессори ассоциациясы үшін.